Бақ пен байлық баянсыздау заманда жорық көпті табан артқан асуға. Уақыт бізге тек таңбалар қалдырды. Біздің міндет сол тылысымды ашуда. Құпия таңбалар. Мына дүние табиғаттың, бабаларымыз бен өзге өркениеттердің қалдырған жұмбақ белгілері мен құбылыстарына толы. Олардың мәнін ашу арқылы құпияларды шиырлап өткенге үңілеміз, тіпті болашақты да болжауымыз мүмкін. Су жайындағы әңгімемізді жалғастырайық. Ғалымдар судың еске сақтай алатынын айтады. Сондықтан біз бүгін судың қалай еске сақтайтынын және адамдардың жөнсіз қылығына су қалай жауап беретінін білетін боламыз. Семей ядролық полигонынан 80-ші жылдары өлі судың көздері табылды. Ғалымдар ядролық полигондағы радиация ошақтарын зерттей келе, судың құрылымы ай емес, ондаған жылдарға өзгеріп кететінін анықтады. Судың жады бұзылып, гидроплазмасы өзгеріске ұшыраған. Соған ұқсас өзгерістер осы суды ішкен адамдар мен жануарлардың ағзасында да байқалған. Тастай бір ұлттың азуы, яғни эрозия психикалық тұрғыдан да болуы мүмкін. Адуындылық немесе енжарлық пайда болады. Біздің айтып отырғанымыз мінез құлықтық үрдістер, осыған қатысты пікірталастар көп. Көпшілік ішінде медиктер де бар. Адамдардың арақты шектен тыс көп ішетіндігін, шопандардың оқшауланған кездерін алға тартқан есімде. Мұның бәрі көз алдар қату еді. Нақты жайтты білгесін бәрін жасырып, құпиялап тастады. Судың химия мен, ядролық қалдықтармен, электромагнитті шумен, радиотелетарату толқындармен ластануы гидроплазманың көп қырлы құрылымын бұзады. Соның салдарынан қатерлі ауруларды тудыратын өлі су пайда болады. Бұған қарсы ғалымдар энергиясы ауқымды тірі су гидроплазмасының мықты құрылымын жасап шығарды. Су ғажап сырлы дүние. Мұны сірә, әсіресе, ежелгі дәуірдек адамдар түсінбеген секілді. Қазақтар оны тілсіз жау дейді. От та солай. Тілсіз жау дегені келісу мүмкін емес, жауды ұқтырса керек. Су нені еске сақтай алады? Неліктен ол саналы субстанция талып жүр? Ғалымдар судың саналы субстанция екенін, оның ақпарат еске сақтай алатынын айтады. Судың құрылымдық ерекшелігіне байланысты оған химиялық немесе электромагниттік секілді түрлі тәсілдермен ғана емес, ақпараттық тұрғыдан да әсер етуге болады. Құрылымдық жады феномені судың өзіне жарық пен дыбысты сіңіруіне, ой мен сөзді сақтауына, эмоция және музыкамен алмасуына мүмкіндік береді. Су дегеніңіз айналасында немесе өз ішінде болып жатқан физикалық, химиялық құбылыстарды еске тұтып, құрылымын өзгертеді екен. Көзіңізге елестете аласыз ба? Ол да магнитофонның таспасы секілді дауысыңызды, кейде дұға тілегіңізді, сеніміңізді, ашу заңызды, қуанышыңызды немесе бір музыканы жазып алады. Соның бәрін өзіне сақтайды. Яғни, судың жаны бар деген сөз. 1973 жылы Виктор Михайлович Инюшиннің басшылығымен Әл-Фараби атындағы ұлттық университетте биофизика кафедрасы құрылды. Ал 1999 жылы ол әйгілі биофизик
Чижевскийдің медалімен марапатталды. Ғалымның ғылыми ізденістері адам мен су ортасын биофизикалық сауықтырумен байланысты. Оның жаңалығы кезінде бүкіл ғылыми әлемді дүрліктірді. Биофизик заттың бесінші күйін, су матрицасын құрайтын элементарлық бөлшектерінің түрлі конфигурациялар кешенін ашты. Дәлірегінде су молекулаларының электрлік қасиеттері бар. Болаттың осы беткі қабатын эллипсоид түрінде елестетуге болады. Ал мен талдау нәтижесінде су молекулаларының танылуы құлақты құрылымға екеніне көз жеткіздім. Міне мұнадай бас сопақтау тұмсау бар, оттегі молекуласы орналасқан тұз құлағы қозғалып айналатыны су тегінің молекуласы. Сонымен су ақпарат сақтауға қабілетті екен, ал дыбысты еске сақтай ала ма, музыканы қалай қабылдайды. Ең қызығы міне осы. Естисіз бе, мына есіктің ар жағында музыка естіледі. Мұнда биофизиктердің ғылыми зертханасы бар. Музыканың суға қалай әсер ететінін нақ осы жерде бақылайды. Біздің түсіру тобымыз тірі су мен өлі су гидроплазмасының өзгерісін зерттеп жатқан профессор Виктор Инюшиннің ғылыми жұмысына қосылды. Екі ыдысқа да биогенді су құйылады. Біріне өлі су, екіншісіне тірі су. Ғажайыпқа да осында куә боламыз. Су қозғалып, түсін құбылтып, билей бастайды. Яғни су гидроплазмасының құрылымдануы мен байытылу процесі жүреді. Су музыканы естиді, ойланып тұрған сарыарқа күйінің үнімен оның түсімен көңіл күйі қалай өзгергенін бақылай аламыз. Назар аударсаңыз, өлі судың суретті сақтай алмайтынын, ал тірі су керісінше суретті түрлі түсті күйінде сақтайтынын көресіз. Демек, су музыканы естіп қана қоймай, есіне де сақтай алады деген сөз. Микроскоп арқылы су молекулаларының топтарға қалай бірігіп жатқанын көруге болады. Молекулалар жадылық ұяшықтарға айналып, су оған барлық ақпаратты магнитофон таспасы секілді жазады. Сондықтан осы бір тылсым сұйықты жады шексіз жалғыз компьютер ретінде елестетуге болады. Тірі су өндіретін зауыттар салу қажет. Мұндай бірегей зауыттардың біреуі бізде бар. Өскемен қаласының маңындағы Серебрянск органикалық емес өндіріс зауытындағы цех аз көлемде болса да тірі су өндіреді. Бұрынғы атом полигоны болған жерде орналасқан істегеніне 15 жыл болды. Осы секілді зауыт Алматы маңында құрылуда. Әлемін іске қосылып, өндірісті бастау керек. Біз халық тұтынатын өлі суды біртіндеп тірі суға ауыстырмақпыз. Сол арқылы адамдар денсаулық сапасын арттырып, бақытқа кенелсе екен дейміз. Гидроплазма кластерлік құрылымға ие. Демек ол бос бөлшектерден құралған бума, жентек, жиынтық секілді. Ал су құрылымының түріше болу оны тірі және өлі су деп бөлуге мүмкіндік береді. Өлі су дегеніміз қайнатылған су. Өлі судың да пайдасы бар. Орыс ертегісінен еске түседі. Сонда қаза болған қаһарманның жарасын алдымен өлі сумен жазып, сосын тірі су құйып тірілтеді ғой. Өлі судың емдей алатынын мен өз мысалымнан айтсам да болады. Асқазаным ауырып жүргенде, біреу осы өлі суды, яғни қайнаған суды күніне бір стакан ішуді ұсынды. Сөйтіп шыныменде асқазаным жазылып кетті. Дәрігерде тексеріп, құлан таза жазылып кеткенімді айтты. Су асты патшалығы. Су асты әлемімен байланысты ертегі көп. Археологтерде мынадай бір сөз бар. Су бытовало и бытует такой вот өлі мен неповерие, тірінің случай из жизни, да? Аражығын бөлуші дейді. Разграничитель живого мертвого. Тут, видимо, сірі грек мифтерінің әсері болса керек. Стикс өзені өмір мен өлім патшалықтарын бөліп тұрады ғой.
Су арқылы адам өмірін ұзартуға болады. Шығыс медицинасының мына орталығында осындай судың жабдықтар бар. Қазіргі медицинада кәдімгі суды табиғи су секілді тірі суға айналдыратын инженерлік жаңалықтар мен қондырғылар көп. Мына қондырғы суды тазарту мен биогендеуге арналған. Су мұның ішіндегі сүзгілер арқылы 4 сатылы тазартудан өткен соң, су сорғының көмегімен биогенераторға түседі. Су осында биогенденеді. Осылайша, қосымша энергетикалық қуатпен қаныққан адамның сауығуына ықпал ететін кристалдай таза су аламыз. То есть увеличена ее энергоемкость, которая способствует оздоровлению людей. Биогенная вода способна. Биогенді су тіршілік иесінің энергиясын өзгертуге қабілетті. Мына кабинетте біз тірі судың адамға оның аурасына қалай әсер ететінін компьютерлік диагностиканы қолдана отырып бақылаймыз. Ален, положите ручку на аурасенсор. Ален, өтінем. Қолыңызды жабдыққа қойыңыз. Сіздің аураңыздың көрінісінен ширығып тұрғаныңыз байқалады. Эмоциялық ширығудың кесірінен айналаны дұрыс қабылдамайсыз. 6-шы чакр, қуат көзі кірлеген. Қазір сеанс алдында биоген су ішіп алыңыз. Ол сізді тыңайтып, тыныштандырады. Мынаны қолыңызды аз-маз ұстай тұрсаңыз. Енді суды тауысып, ішіп қою керек. Не ғұрлым көбірек су ішсек, соғырлым тәнімізде жылдам тазарып, жанды энергиямен тыңаяды. Енді негізгі сеансқа келейік. Өтінем, өтіңізде біздің жарық камерамызға еніңіз. Шығамыз. Сол қолыңызды тағы да сенсорға қойыңыз. Қазір сіздің энергетикалық жағдайыңыздың өзгерісін бақылаймыз. Сіз сана мен тәннің, жанның теңгеріміне жеттіңіз. Бәрі 33-тен, бұл енді үйлесім. Босаңсу деңгейі жақсы, қуат деңгейі артты. Су, адамның ағзасы, адам денесінде айналып жүретін су, оның салмағының шамамен 75% құрайтындығы анықталған. Ал адам миының 90%-ға жуығы судан тұрады екен. Күміс иондары, күміс молекуласы емес екені баяғыда дәлелденген. Ал суда еріген күміс иондары адам ағзасына өте игі ықпал етеді. Олар адам ағзасындағы зиянды қалдықтарды шығарып, қан айналымын жақсартады дейміз. Су ағзамызда ыдырайды. Өйткені кез келген заттың молекулалары ұяшықтың іші мен сыртындағы оң теріс зарядтарды өзіне тартатын электрондық тығыздыққа ие. Сайып келгенде ыдыраған затқа тән зарядтардың көрінісіндей. Суды қатырса, немесе бояу қосса, оның құрылымы өзгергенін көруге болады. Бірақ ақпараттың өзін оқу өте қиын. Әлі үйрен алғамыз жоқ. Бір голограммалар секілді. Бәрі алда ғой. Қазір спинді оптикалар шығып жатыр. Спинді дегеніңіз құрылымды талдай алады деген сөз. Ендеше күндердің күнінде судың дауысында талдай алатын болармыз. Тырнақша ішінде бейнелей айтсақ, өз өткені туралы айтып беретін тірі судың дауысында тыңдаймыз. Биогенді судың емдік әсерінің екі бірдей өрнекті мысалын айтайын. Біріншісі, қабылдауымызға
асқынған іріңді баспамен ауырған кішкентай қызды алып келді. Ешқандай дәрісіз тек биогенді су ішкен оның екі күннен кейін баспасы кетіп қызы өтісті. Екінші бір оқиға, есек жем, тақылеттес бөрткен жетті аллергиямен байланысты. Суды ішіп қолына жақты. Бір күннен соң бөрткені кетіп, қышығаны қойды. Құлан таза сауылып кетті. Бақсының міндетін атқаруға тура келген кезімде болды өмірімде. Сол кездегі Ленинградтың дәргерлері емдей алмаған студент қыздың тері ауруын емдеп жазды. Үшкіру арқылы. Сосын қазақта кірне салу дейтін болған. Оны әжелерден көрген. Адамнан зиянды суды шығару. Мен студент қызды осылай емдеп жаздым. Судың эстетикалық қасиеттерге ие екенін білесіз бе? Қызық. Шығармашылық адамдарға, жазушылар мен суретшілерге, композиторлар мен ақындарға қалай әсер етеді екен? Су олар үшін шабыт көзі болуы мүмкін бе? Су өмірдің жылдам ағысының теңеулік символы. Адамның табиғат апатымен күресіндегі ер жүректілігінің белгісі. Судың сипатына барлық заманның эстеттері қызыққан. Рим мүсіншілері сумен қалай ойнаған еске алыңызшы. Майстер Берлине, Доминико, Джованнилар сулы ғимараттарды антикалық қаһармандармен, теңіз құдайларымен әдіптеді. Римнің барокко стиліндегі Треви су атызы мен алып сарайы әлемге әйгілі. Жас кезінде теңіз флотының офицері болған Римский Корсковты да еске алған жөн шығар сірі. Әскери кемеде жүріп, кейін ғана композитор болған. Міне, соның көптеген операларында судың сипаты. Оның табиғатын түсіну саналы, қисынды көрініс береді. Судың сипат кейпі бізге тіршілік мәнін ашады. Біздер сумен байланысты сөздерді айтып жүргенімізді байқай бермейміз. Мысалы, терең ой, әуен ағысы, сөздің сылдыры деген секілді. Музыка судың дыбысын, мысалы сол Дебюссидің «Салют под дождем» немесе терең тұңғиығында түрлі тіршілік елері болуы ықтимал тынық көлдің орманды көл бетінің шымырлауын беруге қабілетті. Теңіз сыры тақырыбы әйгілі Бах пен Вивальдиден бастап, Гершин мен бүгінгі қазақстандық композиторлардың шығармаларында көрініс тапты. Олар судың музыкасын арфа мен сыбызғының скрипканың үнімен бейнеледі. Қазір есіме «Адам амфибия» деген ескі бір фильм түсіп отыр. Ол кезде синтезаторлардың еседе жоқ болатын. Есіңізде ме, олар мұхит тұңғиығында болған кезде кенет мына электронды аспаптар ойнап, ғажайып тембр естіледі. Су стихиясы маринист суретшілердің картиналарындағы бас тақырып. Солардың қатарында француздық импрессионист суретші Клод Мане «Күн шығу әсері» картинасымен әйгілі. Орыс суретшісі Иван Айвазовскийді теңіз жаршысы атаған. Құлшылық етушілер дәрет алған су көздері архитектуралық тұрғыдан жиектеліп, әнжіл мен Құрандағы қасиетті аяттарымен нөрнектелді. Мысалы, Бақша сарайдағы хан сарайындағы көз жасы су атызы, су толы көзе тіршілік сыйлайтын құдайдың белгісі болып табылады. Бақша сарай су атызы Беловты, Астафьевті, Пушкинді шабыттандырды.
вода Замзам. Меккеде Замзам суы барын білеміз ғой. Тарихта оны жаратушы еміздің жұмақтағы Кәусәр өзенінен бастау алғызған айтылады. Сол су Ибрахим заманынан бүгінгі дейін сарқылмай, сапасын да, қасиетін де өзгерткен жоқ. Әлем жұрты осы судан ішуге тырысады. Қандай ыдысқа құйып, қайда апарса да, қанша уақыт қандай температурада сақталса да, бұл су өз қасиетін, тіршілік нәрін жоғалтпайды. Суда тазартушы энергия болады. Мысалы, Інжілде судың бастапқы хаос пен іске асатыны, және Құдайдың тірілтуші батасының символ ретінде қабылданатын айтылған. Как влияет вода, активированная на белок? Ағуызға судың, белсендірілген судың әсері қандай? Оны білу үшін біз екі жұмыртқа пісірдік. Оның біреуіне тірі су септік, енді кесіп қарайық. Тірі су бүркілмеген екінші жұмыртқаны қарайық. Міне, көріп тұрғандарыңыздай, ағуыз ыдыраған. Вы видите, что белок конкретно разложился. Таким образом, тірі су әсерін осылай көріп отырмыз. Тірі су бүркілмеген жұмыртқаның дәм сапасы бұзылып, ыдыраған ағуызының иісі қатты білініп тұр. Ал тірі су бүркілген жұмыртқа өзінің барлық емдік қасиетін сақтап қалған. Өкінішке қарай, адамзат табиғаттағы судың табиғи айналымын баяғыда бұзғанын мойындауымыз керек. Дегенмен, Семейдегі атом полигонындағы су температуралық ауытқуларға қарамастан қалпына келе бастады. Бірақ біз суды жөнсіз пайдалану адамзат үшін түбінде қатерлі екенін естен шығармауымыз керек. Бір замандарда судың киесімен пайдасы табиғатпен үйлесімде болған еді. Уақыт өте біз су киесін ұмыттық. Қазір оған қаржылық пайда тұрғысынан қарайтын болдық. Қазақстан ауыз суымен қамтамасыз ету жағынан тыйымды елдер ішінде соңғы орында, және жерінің шөлейттену жағынан бірінші орында тұр. Бізге өз жерімізді қалыптасатын су ресурстарын қанағат тұтып, сол суды ықтиятпен пайдалануды үйрену керек. Босқа рәсуа қылмай, мысалға, тұщы сумен көлік жууды доғару керек. Жолға су шашу тіпті сұмдық. Бұл дұрыс емес. Қазақстанда атом станциясын салу жобасын тағы да өткізуге тырысып жатқандары алаңдатады. Жасыл экономиканы дамытамыз деп жатқанда, бұл тұтастай ұлттың саулығына тағы бір соққы болады деп санаймын. Неге дейсіз бе? Өйткені атом электростанциясы әдетте көп көлемдегі су арқылы суытылады. Радиоактивтілікпен тіке жанаспаса да, ол судың жадына сақталады. Сосын ол станция салынатын Каспийге немесе жайыққа, Балқашқа құйылады. Біз тіпті судың бергенін де, алғанын да есте сақтайтынына көз жеткіздік. Ал егер адамдар суға келі нәрсе ретінде қарайтын болсашы, жер бетінде біздің өміріміз өзгеруі мүмкін бе? Су бәрін есіне сақтайды. Ол өлтіреді алады, сауықтырады алады. Оның кератарлық күші бар. Ол цунами мен жауын шашынды дауыл. Ерте заманда тіршіліктің басында бәрі жарықтан мақұрым, теңіз секілді болған делінеді. Су белгілі бір дәрежеде күнәні жуу. Әлемге әйгілі топан су жаңа әлемді жасау үшін бәрін жойғаны бізге мәлім. Бүгінгі әлемде адамдар киелі дәстүрлеріне түсіністікпен қарай бастады. Шоқыну мерекесі қарсаңында храмдарда су дәріптеледі. Осы бір қасиетті ғұрыпта су тазару мен жаңаруды білдіреді. Бұл ерекше әдемі әуеде қар ұшқындап, аязда таза ауа тұрады. Христиандар қасиеттелген су ішіп, тіршілікке қуанады, рухани күш алады. Бұл да қиял әрине. Өйткені суды жандандырудың өзі үлкен сұрақ.
Сондықтан, болашақта мүмкін адам миына ұқсас су кристалды су құрылымы жасалып, біз онымен сұхбатта салатын шығармыз. Түсінесіз бе? Алайда бұл енді алыс келешектің голографиялық геобиологиялық компьютерлермен байланысты мәселе. Жер шарын жауып жатқан ұшық үйір жоқ мұзды дала мен қарлы алқаптар, бүкіл тіршілік иесіне ылғал беретін бұлттар мен тұман, алып тау сілемдер мен шексіз жазықтар осының бәрі табиғаттың су деп аталатын суретші әрі құрылысшысының түрлендіруші шеберінің іс-әрекеті. Ұлы кемеңгер суды түсіну демек бүкіл ғаламды, табиғаттың барлық ғажайыбын түсіну, яғни өмірдің өзін түсіну деген екен. Бәлкім біз су құпиясының кілтін тапқан да шығармыз. Бірақ ұлы мәртебелі су бізге есігін ашты ма, жоқ па, оны әлі ұзақ талқылайтын боламыз. Фильмді қазақ тіліне аударған Хабар агенттігі Білім арнасы 2013 жыл.